Сәлеметсіздер ме 6 сынып оқушылары? Біз бүгінгі видеода Қазақстан тарихынан 3 тоқсанға арналған тжб жұмысын орындайтын боламыз. Бірінші тапсырма: төмендегі берілген ақпараттардың ақиқат не жалғандығын анықтаңыз. Бірінші ақпарат: Түмен түркі-моңғол ұлыстарында болған әскери әкімшілік бірлік. Ол өз кезегінде мыңдық пен жүздікке бөлінген. Түменді Түменбегі басқарған. Ақиқат: Баронғар оң қанаттағы әскер, көшпелілер мемлекетін құрайтын ру тайпаларды да, олардан жасақталған әскерді де оң қанаттағылар, сол қанаттағылар деген топтарға бөлген. Ақиқат ақпарат: ондаған жүздіктер, 10 мыңдықтар деп аталған. Әрі 10 мыңдықтың өз әскери тулары болған. Жалған ақпарат: жасақ яса Шыңғысхан империясының әскери құқықтық заңдар жинағы. Ақиқат. Екінші тапсырма: кестедегі ақпараттармен танысып, қандай мемлекет туралы айтылып тұрғандығын анықтап, халқының құрамын жазыңыз. Тарихи рашиди деректері бойынша 14-16 ғасырдың басында Жетісу мен қазіргі Қырғызстан аумағы болды. 1. Моғолстан халқының құрамында көптеген түркі тайпалары және түркіленген моңғол тайпалары болды. 4. Әбілхайыр хандығы 14 ғасырдың соңы 15 ғасырдың бірінші жартысында бұл тайпалар ортақ өзбектер атауымен белгілі болды. Хандықтың халқын қыпшақ және қарлұқ текті түркі тайпалары және түркіленген моңғол тайпалары құрады. 3. тапсырма: Алтын Орда мемлекеті ыдырағаннан кейін пайда болған мемлекеттердің территориясын кескін картада белгілеңіз. Кескін картада көріп тұрғандарыңыздай екі су бар. Біреу Каспий теңізі, екіншісі Арал теңізі. Картада қарасақ, Ноғай ордасы ортада, ал Ноғай ордасы жоғарысында Қазан хандығы, Қазан хандығы қасында Сібір хандығы. Ноғай ордасы астында Астрхан хандығы бар. Қызыл түсті Астрхан хандығы, көк түсті Қазан хандығы, сары түсті Сібір хандығы, күлгін түсті Ноғай ордасы. 4. тапсырма: кестеде қазақ этнонимі туралы деректердің мазмұнын түсіндіріңіз. Қазақ этнонимі туралы пікірлер. Радлов қазақ сөзінің мағынасы тәуелсіз, ерікті адамдар деп пікір айтқан. Соның мағынасы қазақ халқының еркін өмір сүріп, көшпелі өмір салтын ұстанатындығын көрсетеді. Шоқан Уәлихановтың айтуы бойынша, қазақ күшті, мықты, шабытты дегенді білдіреді. Ол сөздің мағынасы қазақ халқының әскери өнері туралы жауынгер халық екендігін көрсетеді. Шәкәрім Құдайбердіұлы айтуы бойынша, қазақ өз алдына ел болып жүрген халық. Қазақ халқының егемен, тәуелсіз өмір сүруі, жеке мемлекет құруын айтады. Кәрібаевтың пікірінше, қазақ түркі сөзі бастапқыда ол ерікті, еркін деген мағынада қолданылды. Қазақ халқын бостандықты бағалайтын, ешкімге бас имеген халық екендігін көрсетеді. 5. тапсырма: ПТМС формуласы негізінде Керей мен Жәнібектің қазақ хандығының құрылу тарихындағы рөлі тақырыбына қатысты өз ойыңызды жазыңыз. Позиция: Керей мен Жәнібек қазақ хандығының құрылу тарихындағы рөлі өте жоғары деп санаймын. Түсіндіру себебі 15 ғасырдың аласапыран кезінде артына 200 мың адамды ертіп, өз мемлекетін құруға талпынып батыл болған. Мысалы, Керей мен Жәнібекті құшақ жая қарсы алған Моғолстан ханы Есенбұға оларға шу мен талас алқабын берді. Бұл қазақ мемлекетінің құрылуының алғашқы қадамы болды. Қазақтың алғашқы ханы Керей ақ кезге көтеріліп хан сайланды. Ал Жәнібек сұлтан Керей ханның сенімді серігі әрі досы болды. Кейіннен Жәнібек хан болды. Керей мен Жәнібек ханның ұрпақтары әке аманатын орындап, әрі қарай қазақ хандығының өркендеуіне үлес қосты. Қазақ хандығына қосылған қазақтар саны жыл санап арта бастады. Салдары: Керей мен Жәнібек құрған қазақ хандығы орталық Азиядағы алғашқы ұлттық мемлекет деп саналады. Осымен тжб тапсырмасы аяқталды. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, оны достарыңызбен бөлісе кетіңіздер.